бүгін қымбатты көрермен эфирде сәті түскен сұхбатқа бару өздеріңізге тікелей эфирде қызмет етеміз. Студияда мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің басқарма мүшесі, стратегиялық даму жөніндегі проректор Дастан Хусаинов және дәл осы университеттің академиялық қызмет департаментінің директоры Сабырғали Бешекен. Қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, сұхбат беруге келіскендеріңіз үшін алдымен алғыс білдірем. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы осы еліміздегі жоғары оқу орындарының білім сапасы жөнінде болмақ. Сіздердің пікірлеріңізді білсек осы тұрғыда. Негізі, еліміздің білім сапа беру деңгейі өте жоғары деңгейде деп баға бергім келіп тұр, бірақ дегенмен бәсекелестік болған дұрыс. Менің ойымша біздің еліміздегі кейбір университеттер QS 1000 университет қатарына енді. Оны білесіздер, қазну сияқты университеттеріміз енді. Одан басқа енді басқа да өңірлік университеттер болсын, қалаларымызда орналасқан университеттерге, бұл университеттерге қарап үлгі алып, одан да білім беру сапаларын жоғартуға енді мүмкіндік бар деп ойлаймын. Білім сапасы енді қай уақытта да бірінші кезекте тұратын кез келген университеттің негізгі миссиясы сол сапаны арттыру. Бастапқы кездерде енді жасырын емес, жалпы контингентке қалыптастыру үшін университеттер қабылдауды көбірек контингентке қарай жұмыс жасады. Жалпы Қазақстан жағдайында айтқым келетін. Қазіргі уақытта енді сол саннан сапаға мәселе ауып келе жатыр. Көп жағдайда енді біздерде, мысалы, университетті Жұбановты айтатын болсақ, біздің университеттерге бұрын, мысалға, ЕНТ ұлттық біліктілік тестілеуден өте алмаған студенттер, тағы басқа студенттер, мына жергілікті жердегі шетелдік жоғары оқу орындарының филиалдары арқылы айналып өтіп келіп, бірінші семестрден кейін немесе бірінші курстан кейін қабылданып, сондай болатын тұғын. Осы өткен оқу жылынан бастап біздер соған шектеу мақсатында, немесе білдім шектемеген меде, солар айналып білетін студенттер үшін белгілі бір деңгейде емтихан мәселесін қойдық. Соларды білім деңгейін өлшеп, қара бағалап, сол бар, содан кейін бар қабылдау мәселелерін жүзеге асырдық. Биылғы жылы қыста білдім магистратура деңгейі бойынша ешқандай ондай университеттерден біздер қабылдаған жоқпыз. Сонымен қатар енді жалпы бұл сапаға байланысты тағы да қандай жұмыстар жасалып жатыр дейтін болса, енді жалпы түрпі оқу процесіндегі студенттердің білімін бағалау, объективті бағалау, тағы басқа осындай мәселелерде көп жұмыстар жетілдірді, әрі қарай жұмыстар сол күшейтіліп келе жатыр. Осы ретте мынадай сұрақ туындайды. Неліктен мектеп бітіруші түлектер білім алуға шетелдік университеттерді таңдайды, жоғары оқу орындарын таңдаған кезде? Бұл соңғы уақытта өте бір трендке, сәнге айналған бір үрдіске айналды. Бұл біздің білім деңгейінің көрсеткішінің төмендетпей ме деген сауал туындайды осы ретте. Мен енді жеке өз басым бұған енді дұрыс оң қараймын. Себебі ол тек қана біздің Қазақстанның білімімен ғана шектелу ғана емес, қазіргі мүмкіндік бар. Шетелдік бұрын енді кейін бұрынғы уақыттарда ондай мүмкіндік шетелге шығу тағы басқа мүмкіндіктер қиындау болатын. Қазір жол ашылды, мүмкіндік көп. Сондықтан неге мүмкіндігінше шетелде білім алудың бір жағынан енді сапалы университеттерде білім алғысы келетін жастар бар. Екінші жағынан жаңағыдай жер көргісі келеді, тағы басқа туризм бар, сондай мәселелер де бар. Сонымен қатар кейбір шетелдік жоғары оқу орындарының оқу ақысы да біздің Қазақстандық жоғары оқу орындары, кейбір жоғары оқу орындары төмен. Бұл жерде онда сапада мәселесі де бар, жаңа таңа басқа да мәселелер бар. Сондықтан енді бір жақта қарауға болмайды. Біздің Қазақстанның жоғары оқу орындарының білім беру сапасы шетелдің кейбір жоғары оқу орындарынан да жақсы білім беретін жоғары университеттеріміз бар біздің. Бұл жақта қосып кетсем болады ма?
бір жағынан сырттан оқып келген мамандарымыз үшін, менің ойымша, бұл Қазақстан экономикасы үшін өте жақсы нәрсе, өйткені кейбір Қазақстанда берілмеген енді дағдылар болсын, мамандықтар бойынша білім алған түлектеріміз біз үшін өте пайдасын тигізеді. Ол бір. Екіншісі, 2005 жылдары ашылған болашақ бағдарламасы бойынша, енді білесіз, мыңдаған бакалаврымыз оқып келген, олар деген біздің қазақтарымыз, қазақ түлектерімізге жолын ашып берді, да? Сол үшін енді сол бұл трендті, менің ойымша, бұл жаман тренд деп бағалай алмаймын. Шетелдік оқу орнын бітіріп келгеннен кейін біздің елімізде оларға жұмыс табылады ма деген сұрақты туындайды. Өйткені енді көбіне мектеп бітірушілер енді соңғы уақытта мынау делдалдардың арасында Түркияға, Польшаға оқуға түсіреміз деген жарнамаларды көріп жатамыз. Бір жағынан сырттан оқып келген мамандарымыз үшін мен ойымша тек қана бір жақтан жұмыс күтпей ғана, енді өздері мысалы сирек келетін мамандардан оқып келетін болса, өздері жаңа цифрлық экономика, жаңа экономиканың негізін қалаушы ретінде рөлінде өздерін көрсе, менің ойымша, біз үшін өте жақсы, өздері үшін де өте жақсы болады. Бұндай кезде проактивті тұрғыдан қарасақ, бұл кісілер жаңа бизнестерді салуға, жаңа грантты ұтып, кәсіпкерлікті дамытуға, менің ойымша, біздің елімізде өте жақсы жағдайлар жасалған. Мамандық таңдауға келген кезде талапкерлер нені ескерген жөн? Енді қазіргі жағдайда бұрын бір мамандықтар ұзақ жылдар бойы нарықта қолданыла береді. Қазір енді әлемде өркениет тез өзгеріп жатыр. Сондықтан алдын ала жақсы болжам керек бұл жерде. Мысалы, бір мамандықтар болуы мүмкін 3-4 жылдан кейін ол ары қарай өзектілігін жоюы мүмкін. Кейбір мамандықтар болуы мүмкін ары қарай, мысалы, 4 жылдан кейін, осыдан кейін, 5 жылдан кейін қандай мамандық өзекті болады. Осының бәрін болжай білетін, саралай білу керек. Осы тұрғыдан мына мектеп жасындағы біздің болашақ талапкерлеріміз осы төменгі класстардан бастап осы білім бағдарламаларын таңдау, мамандық таңдау деген кезде соны таңдаса деген сондай ниет қой. Қазіргі көп жағдайда соңғы класқа келген кезде біздерде қайда барам, қай оқуға барам, соңғы сәтте ойлана бастайды. Кейбір жағдайда бұл жерде ата-ананың рөлі де көбірек ойнап кететін жағдайлар да болады. Сосын жаңағыдай қай университет таңдаймын, қай университетке барам деген ол да таңдау да бар. Сонымен қатар қай қалаға таңдаймын, немесе қай шетелге барам деген мәселелер қазір орын алып отыр. Негізінен енді ең бірінші адам өмірге келгенде мамандық таңдау мен жар таңдаудан қателеспеу керек дейді ғой. Сондықтан ең бастысы сол мамандық таңдау өзекті ең мәселе. Сондықтан бірінші кезекте сол мамандық дұрыс таңдау керек. Осыдан 10 жыл бұрын көптеген мектеп бітіруші түлектер алдымен мамандық таңдамас бұрын оқу орнын және де өзіңіз айтып отырған мына қала таңдайтын, иә, көбіне ақтөбелік студенттер Астанаға, Алматыға баруға бір құштар болып тұратын. Ал қазір енді бөлек Түркияға немесе басқа да бір шетелге оқуға түсуді армандайды. Осы ретте кәсіби бағыт-бағдар беруде Жұбанов университетінде талапкерлерді тарту мақсатында қандай іс-шаралар жүргізіліп жатыр? Бізде осы кәсіби бағдар беру және талапкерлерді қабылдау өзінің бөлім жұмыс жасайды. Осы мен басқаратын академиялық қызмет департаментінің қарамағында. Біздер жыл бойы осы факультеттермен бірлесе отырып, кәсіби бағдар бағытында жұмыстар үнемі жүргізіліп келе жатыр. Осы ашық есік күндері, тіпті мына облыстық білім басқармасы арқылы мына біздер сұраныс аламыз, қай кадр, мұғалімдік кадр қай жерлерге қажет, қай жерлерге жетіспейді, соның бәрін анализ жасалады. Соған байланысты біздің студенттерге ұсыныс беріледі, қайда бітірген соң жұмысқа орналасу бойынша. Сол бойынша мынандай мамандықтарға біздерге маман жетіспейді, осындай мамандықтарға қажет деген сияқты мәселелерді біздер осы талапкерлерге айтып отырамыз. Себебі оны жұмысқа орналасу менен осы қабылдау екеуі қатар жүретін нәрсе негізінен. Қай маман біз рынокты осы нарықта зерттеп, қай білім бағдарламаларына сұраныс көп, сол білім бағдарламаларына қарай талапкерлер тарту мақсатында жұмыстар жүргізеді.
Но дегенмен де, бірақ көп жағдайда бізде талапкерлер тарапынан жаңағы сұранысы аз, кейбір мамандықтарға келушілерде әлі бар. Көп жағдайда. Мысалы, бізде дене шынықтыру және спорт деген білім бағдарламасы бар. Себебі бұл жерде басқа да факторлар рөл ойнауы мүмкін. Енді бұл жерде жаңа ең ұлттық біліктілік тестілеуден балл тесті балын ала алмай қалады. Сол себепті жаңа шығармашылық емтихан тапсырып, сол арқылы өткісі келеді. Жаңа бұл жағынан да біздер енді сапаны арттыру мақсатында биылғы жылы қабылданатындар үшін де сол ана қойылатын талаптарды жоғарылатып жатырған жағдайымыз бар. Қосатын бір мысалым бар еді. Өткен жылы университетіміз Samsung Electronics компаниясымен келісімшартқа отырып, өткен жылы күзде, бұл жыл семестрде Python, яғни Python бағдарлама тілін үйрету курстарын өткізіп жатыр. Бұл курстар тегін, 25 жасқа дейінгі жас өспірімдерге арналған курс. Негізі курстың мақсаты тек қана үйрету ғана емес, жаңағыдай профориентация дейді ғой. IT мамандығын қалаймын дейтін студент түлектер үшін алдын ала университетке түспестен бұрын бұл курстарға қатысып, жаңағыдай бұл мамандыққа түсуге боламын ба жоқ па деген ойды қалыптастыру. Осы бір жаңа профориентация дейтін бастаманың бір мысалы деп табамыз. Бұл курстар тегін, екі группамыз бар, қазақша, орысша, тегін Ақтөбе университетінің технопаркында беріледі. Қосымша айтып өтейін, өзің тағы да жаңа ойыма түсіп кетіп жатыр. Енді болашағым мамандығым деген бізде арнайы жоба бойынша осы министрлік тарапынан үлкен жоба басталды. Сол бойынша осы алдын ала танысу мәнінде бір шарасы өткізілді. Енді ары қарай форсайт сессиялар өтеді. Бұның мақсаты осы жергілікті өңірдегі мына өндірістер бар, тағы басқалар бар. Сол өндірістерге қандай маман қажет? Болашақта біз сол өндірістерге қажетті маман даярлауымыз керек. Сол сияқты соған сәйкес қандай білім мамандықтарды біз анықтауымыз керек. Осы бағытта ары қарай жұмыстар жүретін болады. Енді қазіргі таңда жастардың көзі ашық, көкірегі ояу. Олар қай жерде жақсы сапалы білім берілетінін барлығын ізденіп, біліп көріп отыр. Мысалға, ағылшын тілінің мамандығы мына бір университетте жақсы оқытылады, немесе журналистика мына бір Қазақстанның жоғары оқу орнында жақсы оқытылады деген бір стереотип бар, иә, оқушылар арасында. Жұбанов университетінің ерекшелігі қандай? Бұл университетте қай мамандыққа сұраныс жоғары? Біздің енді университетте қай мамандыққа сұраныс жоғары дегенде негізінен енді педагогикалық кадрларға байланысты сұраныс өте жоғары. Сонымен қатар техникалық білім бағдарламалары бар, тау-кен өндірісі, тағы басқалар. Соны бітірушілер 100% біздер жұмысқа орналасады негізінен. Қазхром, тағы басқа үлкен осы өндіріс орындарына. Көп жерде солардың біз сұраныстарын қанағаттандыра да алмай отырмыз. Себебі оны бітіруші түлектеріміздің сұраныспенен арасында сәйкессіздіктердің әсерінен. Әрине соған байланысты көп мамандықтарды біз талапкерлерге кәсіби бағдар беру жұмысында осы қандай мамандықтар бар, соларды біз насихаттауға тырысамыз. Жаңа айтып өттім ғой, сұранысқа байланысты, қажеттілігіне байланысты. Сонымен қатар қазір жаңа айтып өткенде IT мамандықтар қазіргі уақытта белең алып отқан нағыз, жалпы бұл біздің университет емес, бүкіл Қазақстан жағдайында да нағыз керек қажетті востребованный мамандық болып отырғаны сол. Сұрау өзектілігі жоғары мамандықтар. Бірақ оны бір жағынан айта кету керек, енді кадр жағы да шынымен де үлкен мәселе. Жақсы IT кадрлар елімізде тапшы. Ол енді осы мәселелерді шешу бағытында тағы жұмыстар жүргізілуде қазірде. Түсінікті. Білім беру қызметінің сапасын арттыру мақсатында университет қабырғасында қандай іс-шаралар жүргізіліп жатыр? Осы ретте осы жақында ашылған Heriot Watt ағылшындық университетінің филиалы ашылған болады. Не сол жөнінде толығырақ айтып берсеңіздер? Жаңағы бірінші басында қойған сұрағыңызға бір жауаптың бірі, енді сұраныс жоғары мамандықтарға мамандықтарды қамтамасыз үшін бір, екіншісіне біздің университетіміздің өзінің академиялық сабақ беру мақсатымен ғылым жасау деңгейін көтеру мақсатымен біз осындай бір әдемі бір бастамамыз бар. Heriot Watt Шотландия, Ұлыбритания университеті, 200 жыл тарихы бар университет, QS 280-300-ге кіреді. Соның ішінде өте бір мықты университеттің
филиалы біздің Ақтөбе Жұбанов университетінің аясында ашылмақшы бұл күзде. Демек, осы шілде айында мемлекеттік приемная комиссия қабылдау кезінде документтерді қабылдаймыз. Үш мамандығы бойынша, жаңағы сұрағыңыз бойынша, біріншісі электроэнергетика, яғни біздің өлкемізге керек, нағыз керек мамандардың бірі геоинженерия, оның ішінде жаңағы нефти газы да жатады ішіне. Үшіншісі бағдарламалық жасақтау, яғни computer science and engineering дегенде, computer science engineering бағдарламасы. Осы үш мамандықта мемлекеттік грант арқылы 300 студент, яғни әрбіріне 300 студенттен қабылдайтын ойымыз бар. Жағында бітіретін студенттеріміз екі университеттің, яғни Ақтөбе өңірлік университет, Жұбанов университетінің дипломын бір, екіншісі Хириотот университетінің толық дипломдарын алмақшы. Сабақ беру ағылшынша тілде ғана өтеді. Енді қазақша, қазақ тарихы, қазақ тілі сабақтарынан тыс әрине. Сонымен бірге сапаны бақылау Хириотот университеті тарапынан жүргізіледі. Енді айтатымыз, бүкіл түлектерімізді шақырамыз. Енді қабылдау ережелеріне тоқталсақ, ұбт бар, ұбт енді жарыс ретінде. Бірақ сонымен қатар ағылшын тілі деңгейі енді талабы қосылады. Ол деген IELTS 5.0, орташа балы 5.0, бірақ енді 4 тармағы бар. Сол тармақтарда 4.5-нан 2 тармақ көп болмау керек. Яғни қайталап айтайын, IELTS 5.0, немесе 4 тармағының 4.5 дейтін балымен 2 тармағы көп болмау керек. Осындай ағылшын тілі талабымыз бар. Енді өзіңіз маман ретінде қалай ойлайсыз, мектеп бітіруші түлек IELTS емтиханын мектеп қабырғасында жүріп 5.0 көрсеткішінде тапсыра ала ма? Жалпы ондай деңгейге жете ме ағылшын тілі? Менің ойымша бұл деңгейге енді бұл жақтағы НИШ, БИЛ сияқты мектептердің түлектерінің деңгейі жетеді. Екіншісінен енді біздің орта мектептеріміздің, жоғары оқу мектептеріміздің бал түлектері қазірден бастап дайындалса, меніңше 2-3-4 айда мектептің ортаңғы дәрежесінен жаңағы 5.0-ге жетуге тиіс дейтін ойым бар. Бірақ сонымен қатар бұл бір ғана мүмкіндік, екіншісінен ішкі емтиханды жасауға тырысамыз. Сонымен қатар IELTS болмаса, немесе альтернатива ретінде жаңағы университетінің емтиханында қабылданады. Қазіргі жоғары оқу орындарында әлеуметтік қолдау мен көмек көрсетудің түрлі формалары мен тәжірибесі көрініс беруде. Жұбанов университетінде осы салада қандай жұмыстар жүргізілуде? Енді әлеуметтік ең күрделі мәселе ғой қазіргі біздің студенттердің. Негізінен жалпы біздің университеттің жалпы контингентінің 38% осы мемлекеттік білім гранты бойынша оқитын студенттер. Енді одан қалған ақылы негіздегі студенттерге қосымша мүмкіндіктер бар. Осы мемлекеттік білім грантынан басқа жергілікті әкімшіліктің гранттары бар. Әкімшіліктің стипендиялары бар гранттымыз бөлек. Бұған соң өзінің жаңа белгілі бір критерийлер бойынша студенттер өте алады. Сонымен қатар жаңа ұлттық қордан бейіл ерекше осы аз қамтылған отбасыларға барлық университеттерге қосымша гранттар берілді арнайы өзінің стипендиясыменен. Оған да біздің студенттер 4 мәрте рет тапсырып осы бойынша бірқатар студенттеріміз иеленді. Және де одан бөлек университеттің жуан гранты бар, мына ол қабылданушылардан басталады. Түрлі олимпиадалар, түрлі ғылыми конкурстар, соның жетістіктерін иеленген, бірінші орын, екінші орын, үшінші орын алған бізде ол тәжірибемізде бар. Сол студенттерді да қолдау мақсатында 100% грант, 50% грант, 75% грант деген сияқты сондай беріледі. Сонымен қатар мына жаңа аз қамтылған отбасыларға байланысты арнайы өзіміздің комиссия, университетшілік комиссия бар, тиісті талап бойынша ереже бар, ол жерде оқу үлгерімі де қарастырылатын болады. Сонымен қатар осы қоғамды жұмысқа белсене араласқан студенттер бар, және де жағдайы тым өте әлсіз топтағы студенттер бар. Осылар конкурсқа құжаттарын ұсынып, соны алқалы отырыстың нәтижесі бойынша соларға жаңа жеңілдіктер беріледі. Сонымен қатар жаңа үздік оқитын студенттерге ол екі бастан президенттік стипендия деген бар, атаулы стипендиялар бар. Мысалға президенттік стипендияны үшінші курстан бастап белгілі бір ғылыми жетістіктері бар, кілең барлық баға бүлдем 4
деген жақсы деген бағасы жоқ, өте жақсы деген баға тапсырған студенттер. Яғни белгілі алып жүрген гранттағылар болса, олар екі есе сол грантына қосымша стипендия алады, немесе ақылы негіздегі өткен студенттер болса, сол гранттағы берілетін стипендияның мөлшерінде бір семестр бойы алып отырады. Немесе оны ары қарай жаңада жетістіктерін тағы қайталап тағы ары қарай көрсете берсе, ары қарай тағы да сол бітіргенше сондай мүмкіндіктер бар. Яғни оқыған студенттерге, білімді жақсы алған студенттерге мүмкіндік бар. Түсінікті. Педагогикалық мамандықтар және IT мамандықтар сұранысқа ие дедіңіз. Бұл заман талабы, түсінікті. Сондай-ақ кәсіпкерлікті дамыту ісі бүгінде елімізде қарқынды жүзеге асуда. Осы турасында түрлі бағдарламалар, кәсіпкерлікті қолдау мақсатында түрлі бағдарламалар іске асуда. Осы тараптан Жұбанов университетінде қандай іс-шаралар жүргізілуде, қандай жаңашылдықтар бар? Университетімізде кәсіпкерлікті дамыту департаменті бар. Енді университетіміздің технопаркында орналасқан бірнеше бастамаларын айтып өтейін. Жаңа айтып өткен Samsung Electronics-пен жасаған IT-ді енді бағдарлама тілін үйрену курстары бар, ол бір. Екіншісі, өткен жылы Каз Инновейшнспен келісім шартқа отырып, осы өңірге университетіміздің студенттеріне арналған кәсіпкерлікке байланысты біраз семинарларды өткізіп жібердік. Содан кейін демо дейтін жаңағы проекттердің көрсету күнін өткіздік. Сонымен қатар, өткен жылы Binance дейтін криптоқаржы биржасымен президентіміздің тапсырмасы бойынша бастама аясында келісімшартқа отырып, қазір университетімізде бірқатар білім беру бағдарламасына блокчейн технологиясын отырғызудамыз. Бұл деген енді заңгерлерге және IT мамандығының мұғалімдеріне байланысты, бұл технологияны білім беру бағдарламасына отырғызып, содан кейін біздің студенттерімізді бермекші. Сонымен қатар айта кетерлік жағдай, бұл жылы Samsung Electronics Rus, Россия, яғни ресей компаниясымен келісім шартқа отырып, бұл жылы осы көктемде мобильді бағдарлама жасақтау курстарын өткізуге бел буып жатырмыз. Бұл деген IT кәсіпкерлікке тікелей апаратын жолдардың бірі, яғни дағдылар. Студенттердің қызығушылығы қандай? Студенттер әрине бұған қызығушылығын танытып жатыр. Тек қана технический факультет, техникал факультеттің студенттері ғана емес, басқа да факультеттердің, гуманитарлық факультеттердің студенттері де қатысып жатыр. Өйткені бәрінің білетінде IT қазір бүкіл жақтан сұранысы көп, өте бір атышқан мамандықтардың бірі, заман талабына сай мамандық. Университет қабырғасындағы алмасу бағдарламалары қалай жүзеге асуда? Өйткен дәл осы бағдарламалар да студенттің жалпы болашақта жақсы маман атануына бірден бір септігін тегізетін, көмегін тегізетін құрал ретінде қарастыруға болады. Осы ретте қандай университеттермен ынтымақтастықтасыздар? Негізі бірнеше университеттен ынтымақтастық шарт келісім шарттарымыз бар. Жаңағы Польшадағы Бүдгеш университеті біздің біраз уақыттан бері жасап жатқан университетіміз. Түркиядегі 10 шақты университетпен келісім шарттарымыз бар. Студенттеріміз тағылымдама бар жатыр. Сонымен қатар жаңа айтылған Хиретот университетімен біздің үздік студенттеріміз, айтып өтейін, Хиретот университетінің Малайзия және Дубайда кампустар бар, Эдинбургтен тыс. Біздің үздік студенттеріміз сол жерлерге академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша тегін баруға жағдайлары, енді мүмкіндіктері бар. Осындай келісімшартқа қазір келіп жатырмыз. Енді бұл да бір, менің ойымша, біздің университетке түсудің бір ерекшелігі болуға тиіс деп ойлаймыз. Қосымша айтып өтейін, бір жерде тек қана біздің шетелдік қана жоғары оқу орындары емес, осы Қазақстанның өзіміздің еліміздің іргелі ұлттық университеттері бар. Сол университет жаңа айтып өткенде Сүлеймен Демирел, Астана қаласындағы университеттер, Назарбаев университеті бар, тағы басқа университеттерменен біздің студенттер осы алмасу бағытында жұмыс бір семестрге сол университеттерге барады. Немесе сол университеттерден біздерге де келіп оқып жатқан студенттер бар.
көршілесу өзіміздің өңірдегі университеттерден келіп, біздің университетке осы академиялық ұтқырлық аясында білім алып жатқан студенттеріміз де бар. Жұбанов университеті жалпы мынау Батыс Қазақстандағы ең ірі, мынау барлық осы орталықтандырылған бір үлкен оқу орны деп айтуға болады. Ғылыми тұрғыдан, иә, қаншалықты дамуда, ғылыми аймақтық ғылыми дамудың көрсеткіші қандай бүгінгі таңда? Ғалымдар жеткілікті ме? Қандай нәрселер зерттеліп жатыр? Жас ғалымдар соның ішінде? Ғылымды дамыту жағынан университетімізде бірнеше әдемі бір ішкі бастамаларымыз бар. Енді сырттан айта келсек, ғылым және жоғары білім министрлігі өткен жылдары жас ғалым гранттарын беріп жатыр. Бұл деген 40 жасқа жетпеген ғалымдар үшін, енді ғылымда бұл кісілер жас деп саналады. Бұл кісілерге бөлек гранттар беріліп жатыр. Ол бір, екіншісі постдок дейтіндей, постдокторантура, тағы да бұл PhD енді бітірген ғалымдарымыз үшін, енді профессорлікке өтпестен бұрын 3 жылдай уақыт берілетін бір стипендия десек те, жалақы десек те, жаңағы ғылымын ретіне келтіріп, PhD-ден кейін жасалған публикацияларын шығаратындай уақыт беріліп жатыр. Сонымен қатар, біздің университеттің ішінде өз жасаған бастамаларымыз бар, жаңағыдай ғылымдарға. Зерттеуші профессор ретінде іштен ақша тағайындап, жаңағыдай қойған талаптарымыз публикация жасау, немесе ғылым және білім министрлігіне заявка және грантқа документ құжаттарын тапсыратындай бір қойған талаптарымыз бар. Яғни ішкі да бастамаларымыз бар. Қосымша айту өтейін, енді тағы да академиялық басымдық орталығы деп жалпы президенттің айтқаны бар, жергілікті өңірлік университеттер, тағы Қазақстан осы 15 университеті бар. Сол жергілікті мына өндіріспен өте байланыста, әрі қарай сол жергілікті университеттерді жаңағы лабораториялық зертханалық табағы ғылыми тұрғыдан қаржыландыру бағытында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни мысалы 4 миллиардқа жуық қаржы бөлінеді болашақта, енді соған біздің университет қазіргі құжаттарын дайындап осы сол бойынша бағытта жұмыс жасап жатыр. Яғни мақсаты жақсы заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету, ғылымды дамыту, осы жергілікті жердің экономикасына қажетті сол жергілікті экономиканы дамыту бағытында осы жұмыстардың барлығы. Бірнеше айлардан соң оқу жылы аяқталады. Содан кейін қайтадан анау қабылдау комиссиясы іске қосылады. Түлектерді, мектеп бітіруші түлектерді қабылдап бастайсыздар. Жалпы осы жылға Жұбанов университетінің жоспары қандай? Айтылғандай, біздің басты жобамыздың бірі филиал ашып студенттерімізді қабылдау, ол бір. Екіншісі, жергілікті индустрия және кәсіпорындармен байланысымызды нығайту, ол екі. Айтып өтейін, қазір енді жақта ірі бір компаниялардың бірі Ақтөбе CNPC Қазмұнайгаз бен дорожная карта дейміз ғой, енді бірлесіп жұмыс істеу планы жасалған. Екіншісінде Қазхром зауытымен келісімшартқа отырғанбыз, өткен жылы бізге қаржылай көмектескен. Сонымен қатар оларға мамандарды дайындау бір программамыз бар. Сонымен қатар Актюбринген, Қазформация және біздің университетіміз консорциум ретінде оларға IT жағынан ғалымдарды дайындайтын бір бастамамыз бар, проект жобамыз бар. Енді бұдан басқа академиялық сапаны әрқашанда көтеру, партнеріміздің келуінің бір мақсаты да бұл, ғылымымызды көтеру, бұл деген енді әрине бұдан басқа студенттеріміздің бағу, әлеуметтік жағдайын жақсарту дейтін мақсаттарымыз бар. Енді бізге енді жақсы талапкерлердің келгенін, жақсы білімді талапкерлердің келгенін біз міндетті түрде қалаймыз. Әрине, соған сәйкес университетті сол үрдістен шыға білу үнемі мақсатында тұр. Сапалы маман даярлау университеттің осы өңірге. Және қажетті маман даярлау. Мүмкіндігінше мына біздің талапкерлер өзінің мамандығын шатаспай таңдаса, әрі қарай біз сол үрдістен, соларға жақсы білім беру үрдісіне шыға білсек, өңірге қажетті мамандар дайындалса, экономикамызға әсер етсе, сол арқылы халықтың әл-ауқаты жақсарса деген.
Алтын уақыттарыңызды бөліп, дәл осындай мазмұнды, мағыналы сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің басқарма мүшесі, стратегиялық даму жөніндегі проректор Дастан Хусаинов және де дәл осы университеттің академиялық қызмет департаментінің директоры Сабырғали Бишекен болатын. Алғыс білдіреміз, шығармашылық табыс тілейміз. Ең қаламыздағы, тіпті Қазақстандағы ең жоғарғы оқу орындарының алдыңғы шебінде жүрсін дейміз Жұбанов университеті. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Амандықта жүздескенше сау сәлеметті болыңыздар.